Бастық парадқарына өшімісін жалғастырат. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Алтымен аңдатпа. Үкімет президентке есеп берет. Бүгін мемлекет басшысының төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтет. Қасым Жомарт Тоқаев сала башыларын осымен екінші рет жинағалы отыр. Ақтүтек бораннан Қостанай облысындағы үш елді мекеннің қаламен байланысы үзілді. Қара тазаланбаған ауылға төтенше қызмет өкілдері де кіре алмай жатыр. Ал ауылдың жағдайына жауапты әкім неге шарасыз отыр? Қытайда өршіген жаңа вирустан көз жұмғандардың саны 25-ке жетіп, ауруды жұқтырғандар 800-ден асты. Бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері әлемде төтенше жағдай жарияламайтынын мәлімдеді. Ақтөбеде 61 адам іс-түссіз жоғалып кеткен. Оларды іздестіруге полиция қызметкерлеріне еріктілер де көмектесіп жатыр. Елордада боран әлі ырық бермей тұр. Желдің екпіні 20 метр секундқа дейін жетеді. Қалаға кіріп шығатын жолдар жабық. Ақтүтек боранға байланысты республиканың барлық аумағында ескерту жарияланды. Еліміздің 7 облысының 41 жол учаскісінде көлік қозғалысына шектеу қойылды. Полиция мен төтенше жағдайлар қызметі күшейтілген жұмыс режиміне көшкен. Ел бойынша 822 техника бірлігі іске жұмылдырылды. Сала мамандары жолаушылар мен тұрғындарды барынша сақ болуға шақырады. Қиындық туындаған жағдайда 1403 қысқа телефон номеріне қоңырау шалып, көмек сұрауға мүмкіндік бар. Ақтүтек бораннан Қостанай облысындағы үш елді мекеннің қаламен байланысы үзілген. Белозер ауылының тұрғындарынан редакциямызға осындай шағым келіп түсті. Қатынас қиындығандықтан жұртшылық екі күн бойы жұмыстан қалып 20 шақырым қашықтықтағы Рудный және облыс орталығына шыға алмай отыр. Қара тазаланбаған ауылға шұғыл әрекет ететін қызметтер де кіре алмай кері қайтып жатыр. Бұл жағдайда ауыл әкімі шарасыздық танытып отыр. Оның өзі бой тасалап екі күн бойы жұмыс орнында көрінбейді деп ашынады тұрғындар. Ерлан Байжанов қардың неліктен тазартылмай жатыр. Қанын бізге телефон арқылы жеткізді. Кеше қатты боран болып, жолдардың бәрі жабылғанын білесіздер. Бүгін ауылға ауыр техника шығады, жолдарды тазартады. Екі күн бойы жұмысқа шықпағанымды жасырмайым. Өзім Сергеев ауылында тұратындықтан көлікпен қар құрсауында қалып әкімдікке бара алмадым. Ал жаяу жету өте алыс. Павлодар облысында да боранға байланысты ескерту жарияланды. Синоптиктердің мәліметі бойынша қолайсыз ауа райы әлі бірнеше тәулікке созылады. Желдің жылдамдығы секундына 20, ұйтқып соққанда 30 метрге жетуі мүмкін. Ал ақтүтек боранның салдарынан барлық бағытқа қатынайтын жолдар жабылды. Ауа райының күрт өзгеруі коммуналдық саланың жұмысына да қиындатып жіберді. Арнайы техникалар қарды күреп үлгере алмай жатыр. Қазір барлық күш орталық көшелерге және адамдар көп жүретін жерлерге бағытталған. Қандай да бір күрделі жағдай туындады. Төтенше жағдайлар қызметі күшейтілген кестеде жұмыс атқару үстінде. Өткен түні Екібастұз өңірінде жүкті әйелді перзентханаға апара жатқан жедел жәрдем көлігіне көмек көрсетілді. Төртқұдық ауылынан шыққан көлік қалаға жақын қалғанда қарға батып қалған. Дер кезінде келіп жеткен көмектің арқасында әйел адам аман есен босанды. Атап өтерлігі Шідерті Нұрсұлтан автожолының жабылғанына бірнеше күн болды. Онда 120 жүк көлігі, 20-ға жуық жеңіл көлік пен бір жолаушылар автобусы күннің ашылуын күтіп тұр. Сондай-ақ облыс бойынша боранға байланысты қысқартылған жұмыс күні жарияланды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты ескертулер жасалып жатыр. Барлық жылыту қосындары жұмыс істеп тұр. Бүгінгі күні 5 адам медициналық көмекке жүгінді. Оларға жол бойындағы медициналық құтқару бекетінің мамандары көмек көрсетті. Барлығы есепке алынды. Біздің қызметкерлерімізбен жергілікті атқарушы билікпен арада байланыс орнаған. Қажет болған жағдайда жан жақты көмек көрсетіледі. Ал Каспий жағасындағы қалада күн шуақты болып тұр. Күндіз Ақтауда сынап бағанасы плюс 10 градусты көрсетті. Жалпы осы апта басталғалы бері Маңғыстау облысында 3-4 градус аяз тек кешкі мезгілде байқалған. Тұрғындар күннің жылылығына орай әдеттегідей теңіз жағалауында серуендеп жүр. Синоптиктер болса 24-ші қаңтарда қарлы жаңбыр жауатынын айтып отыр. Сондай кей жерлерде қалың тұман түсіп, желдің жылдамдығы секундына 22 метрге дейін жетуі ықтимал. 24-ші қаңтарда Маңғыстау облысында түнде жауын шашынды, кей жерлерде тұман көктайғақ күтіледі. Ақтау қаласы бойынша көшпелі бұлтты, жауын шашынды, қар, жаңбыр аралас болуы мүмкін. Жаңа жылдан бері бізде дұрыс қар жауған жоқ әлі. Солтүстік облыстарда жаңалықтардан көріп, қалың қарды көріп өте қатты қызам өз басым. Жалпы Ақтаудың ауа райы құбылмалы, түске дейін түнеріп тұрса, түстен кейін
ашылып кетеді ауа райы. Осы айдың бірі ма, екісінде ма қар жауды ғой қалаға. Ол да түске дейін еріп кетті, қызықтай алмай қалдық. Өзгеде тақырыптар. Бүгін мемлекет басшысының қатысуымен үкімет отырысы өтеді. Қасым Жомарт Тоқаев сала басшыларын осымен екінші рет жинағалы отыр. Былтыр жазда өткен жиында президент бірнеше тапсырма жүктеген еді. Олар орындалып жатыр ма? Сарапшылар үкімет жұмысын қалай бағалап отыр? Әріптесім Дастан Сейілханұлы айтып берсін. Без перерыва будем работать. Нужно отсечь все программы, которые попросту не нужны или служат источником обогащения. Министр сельского хозяйства до вас еще дойдет очередь. Значит, мы являемся плохими управленцами. Другого вывода здесь нет. По сути, мы вернемся к этому вопросу через полгода. Проверим то, что вы сказали. Вот он. Бұл жиынды шенді біткен көпке дейін ұмыта қоймас. Сала басшыларын тегі шиып, олқы тұсты жіпке тізген президент министрлерді шетінен орнынан тұрғызып жауап алған. Тіпті арыстағы апаттан соң қорғаныс министріне сөгіс жариялағаны елесінде. Объявляю вам строгий выговор. Есть. Қасым Жомарт Тоқаев былтыр өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында әлеуметтік экономикалық салаға басымдық берілетінін айтты. Іле-шала борышкерлердің несиесі кешірілді, дауға ұласқан атаулы әлеуметтік көмек берудің тәртібі өзгерді. Сөйтіп, жағдайы жұтаң жандардың тұрмысын тіктеуге мүмкіндік туды. Мемлекет тек қана осындай сондай арнайы бір көмек, әлеуметтік көмек талап ететін топтарға ғана көмектесіп отыр бұл жерде. Бұл мемлекеттің өзінің жаңа әлеуметтік мемлекет деген функциясын орындалуы. Биылғы жылдан бастап көп балалы отбасыларға мемлекеттік жәрдемақы төленеді. Билік олардың табысына қарамайды, ақшаны бала санына байланысты береді. 4 баласы барлар 42 мың теңге, ал 7 баласы барлар 73 мың теңге көлемінде жәрдемақы алады. Биыл осы жәрдемақыға республикалық бюджеттен 177 миллиард теңге қарастырылған. Қаңтар айында 367 мың көп балалы отбасына осы жәрдемақы тағайындалды. Бұдан бөлек отбасында жұмысқа қабілетті адам болса, оған жұмыс ұсынылады. Одан бас тартса, барлық отбасы мүшелері атаулы әлеуметтік көмектен айырылады. Қазір елімізде 343 мың көп балалы отбасы бар. Оның 61% 4 баланы тәрбиелеп отыр. Ал 7 және одан да көп баласы барлардың саны 3%-ді құрайды. Сарапшылар әлеуметтің әлжуаз топтарына көмек қолын созған дұрыс дейді. Бірақ қолдауға жұмсалатын қаржы ұлттық қордан алынбау тиіс дегенді айтты. Біз жалпы ішкі өнімнің бір 20-25% бюджетке жинаймыз. Мемлекеттері өзінің салығынан жиналады. Сол салықты жинайды да халыққа сол жаңағы әлеуметтік жағдайларына бәріне жәрдем береді. Білімге береді, жаңағы денсаулыққа береді, сомын қаржыландырады. Ал бізде бүгінгі күнде өкінішке орай сол салық тек қана 66% беріп тұрды, қалған 34% біз алдыңғы жаңағы 2001-2007 жылы жиналған ұлттық қордың ақшасына пайдаланып жатырмыз. Мемлекет басшысының пәрменімен биыл елде медицина қызметкерлерінің, ұстаздар қауымының және мәдениет саласында еңбек ететіндердің жалақысы өсті. Студенттердің шәкіртақысы көбейді. Бірақ сарапшылар табыс молайса, адамдардың енжар бола бастайтынын жоққа шығармайды. Сондықтан жәрдемақы жөнімен жұмсалса екен дейді. Балаға беретін жалақыны да кіріс деп есептедік. Бұл негізі баланыңға берген төлем ақыны кіріс деп есептемеу керек. Бұл балаға жұмсалатын, баланың тәрбиесіне, оқуына, денсаулығына жұмсалатын қаржы. Солай деп көру керек. Президент зейнетақы қорындағы қаражаттың бір бөлігін баспаналы болуға және емделуге жұмсауға рұқсат беруді тапсырған еді. Ол үшін үкімет жанынан арнайы комиссия құрылып, өз ұсыныстарын әзірлеген. Сөйтіп, президенттің қарауына жіберді. Зейнеткерлікке шыққанда жақсы өмір сүру үшін біздің енді есебіміз бойынша ең кем дегенде 11-12 миллион оның есеп шотында болу керек. Біз енді оның бәрін қазір енді есептедік. Мен жаңа айттым, мемлекет басшысы қалай шешім қабылдайды, сонан кейін біз оны жүзеге асырамыз. Бұл ұсыныс қоғам тарапынан қызу талқыланды, сынап мінегендер болды. Ақыры бұл мәселе бойынша түбегейлі шешім қабылданбады. Ұсыныс
шикі болса керек. Президенттің тапсырмасы орындалған жоқ. Жұмыс тобының мүшесі ретінде, мен бұл шешімді жұмыс тобының емес, Еңбек министрлігінің шешімі деп мәлімдеймін. Мен 100%-ке қарсы болдым. Президент үшін шешім халықтың пайдасына 1% емес, 99% шешілуі керек. Қалай десек те, билік әлеуметтік экономикалық саланы ілгерілетуге ден қойды. Озық тұсы да, олқы тұсы да бар. Сарапшылар сең бұзыла бастады дегенді айтады. Солай боларына сенейік. Дастан Сейілханұлы, Асхат Қарағойшиев, Хабар 24. Қызылордада алғаш рет 12 қабатты тұрғын үйлер салынады. Сырдарияның сол жағалауынан бой көтеретін сандардың жобасы дайындалу үстінде. Одан бөлек ағымдағы жылы Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында 14 көпқабатты үйдің құрылысы басталады. Соңғы жылдары облыс орталығында 15 жаңа шағын аудан бой көтерді. Өткен жылдың өзінде 46 көпқабатты үйдің құрылысы жүргізіліп, қызылордалықтар 720 мың шаршы метр тұрғын үйге қоныстанды. Қорқыт ататында Қызылорда мемлекеттік университетінің осыған дейін ғалымдар үйінде тұрып келдім. Міне енді осы өз пәтерімен жетіп қуанып жатқан жағдайымыз бар. Қос баланың әкесімін, жастар жылында осындай өзіме үлкен қуаныш болып жатыр. Осы шама уақыт күттім бұл пәтерді. 2016 жылдан бастап салымшысы болып келемін. Бұған дейін мен жалдамалы пәтерде тұрдым. Қазір қолым жетіп жатыр. Үлкен рахмет, әр қазақ баспаналы болсын. Қаржыны жинақтап, бүгінгі күнге дейін осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Нұрлы жер бағдарламасы арқылы пәтерге қол жеткіздім. Өзіме ұнаған қабаттан үш бөлмелі пәтер кілтін алып отырмыз. Мемлекетіміз осындай бағдарламаларды әрқашанда жасап, халыққа көп көмегі болып отыр бұндай бағдарламамен. Құрыш қолды құрылысшыларға биыл да жұмыс көп. Өңірде 31 нысан бой көтермек, оның басым бөлігін арендалық және несиелік тұрғын үйлер құрайды. Жеке құрылыс салушылар есебінен де 12 қабатты 4 тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Және 6 облигациялық тұрғын үйлер қайтарымды қаражат есебінен 6-12 көпқабатты тұрғын үйлер салу жоспарлануда. Осы 12 көпқабаттың тұрғын үйлерін инженерлік инфрақұрылыммен жайластыру мақсатында осы бөлім тарапынан қазір жоба сметалық құжаттарында әзірлеу қосымша онымен де жұмыстармен айналысып жатырмыз. Сырдарияның сол жағалауына әлеуметтік нысандарда көптеп салынбақ. Оның ішінде драмтеатр, жабық стадион және аурухананы ерекше атап өтуге болады. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмұхамед Бәділдаев, Қызылорда, Хабар 24. Бүгін президенттің төрағалығымен өтетін үкіметтің кеңейтілген отырысында былтыр әлеуметтік экономикалық салада атқарылған жұмыстар түйінделмек. Одан бөлек үкімет мүшелері мемлекет басшысының тапсырмаларын қалай орындап жатқанын жөнінде есеп береді. Анық-қанығын әріптесім Дастан Сейілханұлынан сұрап білейік. Ол бізбен тікелей байланыста. Дастан, қайырлы таң. Үкіметтің кеңейтілген отырысында қандай мәселелер қаралады, анықтай алдыңыз ба? Қайырлы таң, Марал. Бүгінгі отырысқа қандай мәселелердің тұздық боларын әзірге дөп басып айту қиын, бірақ елді елең еткізетін, қоғамда қызыл кеңірдек қылатын белгілі бір жайттың болары анық. Неге десеңіздер, өйткені жеңді біткеннің барлығы осында. Таң ала кеуімнен үкімет үйіне асығып үсігіп келіп жатқандар көп. Министрлер құжаттарын қолтықтап, құдды емтихан тапсыруға дайындалып жүргенде әсер қалдырады. Шыны керек, үкіметтің кеңейтілген отырысына президенттің қатысатыны осыдан 2-3 күн бұрын белгілі болды. Мемлекет басшысының баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Фейсбуктегі парақшасында үкіметтің кеңейтілген отырысы президенттің төрағалығымен өтеді, онда былтыр әлеуметтік экономикалық салада атқарылған жұмыстар жіпке тізіледі деп жазды. Ізін ала Қасым Жомарт Тоқаевтың кеңесшісі Олжас Құдайбергенде бүгінгі отырыстың қызық боларын айтып қалды. Соған қарағанда президент жүктеген міндеттердің орындалуы егжей-тегжейлі тексерілген сынды. Сондықтан бүгін үкімет мүшелеріне сын сағаты туды деп толық сенімен айтуға болатын шығар. Тіпті кейбір сарапшылар бүгінгі отырыстан кейін билікте ауыс түйіс болуы әбден мүмкін деген болжамдарын жасап отыр. Қалай десек те, асығыстық танытуға болмас. Біз әліптің артын бағамыз. Үкіметтің кеңейтілген отырысы сағат 11-де басталады. Көрейік, не боларын сол кезде бірақ сіздерге айтатын боламын. Хабар күтіңіздер. Марал, тізгін өзіңізде. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Дастан Сейілханұлы. Хабарымызды жалғастырамыз.
Павлодар облысының бюджеті соңғы 3 жылда 58% артты. 2016 жылмен салыстырғанда экономикалық өсім 6,5 есеге ұлғайған. Өнеркәсіп саласы 90% өсім берсе, өзектілігі жағынан күн тәртібінен түспей келген ауысу мәселесі оң шешімін таба бастады. Тұрғын үй құрылысында да қарқын бар. Қай өңірде қанатты металл шығарып, одан автоколіп дискілерін жасайды. Ең арзан электр қуатының арқасында жылын екай ғаландық тәсілмен раушан гүлдерін және қызанағы өсіретін өңірді білесіз бе? Бұл Павлодар облысында соңғы 3 жылда экономиканың барлық саласында алға ілгерілеушілік байқалады. Облыста тұралап қалған барлық құрылыс нысандар аяқталды. 10 жылға созылған беловод және май топтық су құбырының құрылысы аяқталып, халыққа сапалы ауызсу жетті. Ал суға бекітілген тарифті субсидиялау биылғы жылдың басты жаңалығы болды. Өйткені ауыл тұрғындары үшін судың бағасы қымбатқа түскен еді. До самого села Ақжар 142 километра. Су құбырының ұзындығы 142 шақырымды құрайды. Ақжар ауылына дейін тартылған құбыр басылып, жуылып шайылды. Гидрогеологияның мәліметі бойынша мұнда 20 жылға жететін су қоры бар. Біз 10 мың халыққа қызмет көрсетеміз. Ол Май ауданының 10 елді мекені. Облыс орталығына жақын жатқан Ақсу қаласының жеке қазандығы пайда болды. Бұл металлургтер шаһарының өркендеуіне айтарлықтай үлес қосады. Көп қабатты үйлер салынып, жекеменшік тұрғын үй секторын дамытуға зор мүмкіндік туды. Ал отын энергетика саласына мамандар даярлайтын Екібастұздағы өңіраралық кешеннің құрылысы 10 жылға созылды. Батпақты жерде салынған ғимараттарды қайраң судан тазарту оңайға түспеді, бірақ шешімі табылды. Бұл әлемдегі ең биік түтін мұржасы ұзындығы 420 метр. Гиннестің рекордтар кітабына енген 2010 жылы Екібастұздағы Грес 2 электр станциясында нөмірі 3-ші энергоблоктың құрылысы басталды. Алайда 2016 жылы тоқтап қалған құрылыс араға 3 жыл салып 2019 жылы қайта жанданып отыр. Екібастұз станциялары еліміз бойынша ең арзан электр қуатын өндіреді. 1 киловатт сағаты 8 теңге. Бұл инвесторлар үшін қолайлы. Оны ұтымды пайдаланып отырған кәсіпорындар бар. Мәселен, ғаландық тәсілмен раушан гүлдерімен қызанақ өсіретін жылыжай кешені. Мы запустили дополнительные 10 гектаров площади. Біз қосымша 10 гектар жылжай кешенін және көшет өсіретін 1 гектар алқапты іске қостық. Өнімнің сапасы өте жақсы. Көшеттерді арғарай блоктарда өсіреміз. Екібастұздың арзан электр қуатының басым бөлігін теміржол көліктеріне арналған дөңгелектер мен бұрмалы бағыттағыштар шығаратын кәсіпорын тұтынады. Индустрияландыру картасына енген өндіріс ошағы толық автоматтандырылған. Өкінішке қарай бұрмалы бағыттағыштар өндірісі өткен жылдан бері тоқтап тұр. Зауыт еңбекшілеріне жалақы жартылай ғана төленеді. Көпшілігі демалысқа шығуға мәжбүр болған. Жағдайдың қашан тұрақталатыны белгісіз. Механизмы. Кәсіпорын қызметін қайта жандандыру тетіктері қарастырылып жатыр. Бұл мәселені біз бақылауға алдық. Өзара түсіністік орнаған. Жақын болашақта оң шешімін тауып қалады деген үмітіміз бар. Ұлттық тасымалдаушылар бағыттағыш бұрма жасайтын отандық тауар өндірушілердің жағдайын тағы бір мәрте зерделеп, қолдау көрсетеді деген сенімдеміз. Ал автоколік дискілері жасалатын зауытта қарқын бар. Өткен жылы 1 миллион алюминий дискілері өндірілді. Экспорттық әлеуеті жоғары кәсіпорынның елімізде шығарылатын барлық көліктерді отандық өніммен қамтамасыз етуге мүмкіндігі жетеді. Бұл Қазақстан электролиз зауытының 3-ші буын өнімі. Шикізат қоспалы алюминий зауытынан алынады. Қос кәсіпорын Павлодар арнайы экономикалық аймағында жапсарласа салынған. Ол қуат көздерін үнемдеп, өнімділікті арттыруға септігін тигізіп отыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Аминицкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Қостанай облысы биылғы жылдың алғашқы үш айында шамамен 44 миллиард теңге инвестиция тартуды көздеп отыр. Оның басым бөлігі жергілікті автозауыттың үлесіне тиесілі. Былтыр кәсіпорын 25 мыңнан аса көлікті құрастырып шығарған. Бұл 2018 жылдағыдан екі есе көп және өз өнімдерін экспортқа шығарып отырған еліміздегі бірегей автозауыт саналады. Қостанайлық автозауытта әлемдік бренд саналатын көліктердің 10 шақты түрі шығарылады. Жеңіл машина, арнайы техникалар өндірісі жыл санап артып келеді. Өткен жылы бұл көрсеткіш алдыңғы кезеңге қарағанда екі есеге өскен. Мұнда экспорт ауқымын арттыруда басым бағыттардың бірі. Ең алғашында біз 3 жыл бұрын бастадық экспортты. Қазіргі күні экспорттайтын негізгі елдер бұл Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Ресей және Беларусь елдері.
Бил жергілікті автозауыт дамудың жаңа сатысына қадам басқалы отыр. Өзбекстандық әріптестер кәсіпорынға мол инвестиция салуға шешім қабылдаған. Өзбекстандық тарап инвестиция салса, оның көлемі 3 есе артады. Яғни 30 миллиард теңгеден 100 миллиардқа өседі. Әріптестік аясында Қостанайда көліктердің жаңа модельдері құрастырылады. Әзірше ірі торапты құрастыру ісі жүргізіледі. Кезең-кезеңмен локализациялауды ұлғайтамыз. Өндірістің өркен жайуы қосымша жұмыс күшін қажет етеді. Қазір зауытта 1200 адам еңбек етеді. Жаңа мамандар дайындау үшін кәсіпорын ішінде дуалды оқу жүйесі енгізілген. Былтыр осы жүйе бойынша 400 студент білім алыпты. На территории завода зауыт аумағында 3 оқу класы, 4 оқу полигоны бар. Тек практикалық қана емес, теориялық түрде білім беру жүйесін енгізген жалғыз кәсіпорын. Осында оқу курсынан өткен түлектердің 30%-ы автоөндірісті таңдайды. Тегін оқытудан тыс автоөндіріске мамандарды тарту үшін ұсынатын әлеуметтік пакеттер де ауқымды. Өткен жылы зауыт жұмысшыларының еңбек ақысы 10%-ке өсті. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24. Ұлттық экономика министрлігі қосымша құн салығын төлеуші ретінде субъектіні есепке тіркеу шегін 20 мың айлық есептік көрсеткішке дейін төмендету бойынша заң жобасын ұсынды. Бастама президенттің шағын бизнесті салықтан босату жөндегі тапсырмасына қайшы емес пе? Кәсіпкерлер не дейді? Экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы тараптар пікірін саралап көрді. Мерей, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлер үшін қосымша құн салығының шекті мөлшерін төмендетуге қарсылық білдірді. Олардың айтуынша, бұл норма шағын бизнеске түсетін ауыртпалықтың жоғарылауына әкеп соғады. Өсуге кедергі келтіреді. Сәлден кейін тарқатамын, алыстамаңыздар. Елімізде салық салу және инвестициялыға қуалды жетілдіру мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы әзірленді. Оның негізінде қосымша құн салығы бойынша шектеуді 30 мың айлық есептік көрсеткіштен 20 мың айлық есептік көрсеткішке дейін төмендету ұсынылды. Бұл 79,5 миллион теңгеден 53 миллион теңгеге дейін төмен. Ұлттық экономика вице-министрі Мәди Такиевтің айтуынша, Қазақстандағы қосымша құн салығы мөлшерлемесі әлемде ең төмен саналады. Ал ұсынылған бастама көлеңкелі экономикаға қарсы күрес және қолма-қол ақшасы төлемдерді ынталандыру мақсатында көздейді. Қазақстанда қосымша құн салығы мөлшерлемесі әлемдегі ең төмен болып табылады. Мәселен, экономикалық ынтымақтастық даму ұйымы елдерінде қосымша құн салығының базалық мөлшерлемелері 15%-тен 27%-ке дейін құрайды. Ресейде 20%, Беларусьте 20%, Арменияда 20%, Қырғызстанда 12%. Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметтеріне сәйкес, шағын бизнестің 1,2 миллион кәсіпкерінің 15 мың кәсіпкеріне әсер етеді. Бұл тек 1,25%. Ал өнеркәсіп және кәсіпкерлер одағының мүшесі Тимур Жаркенов бұл ұсыныспен келіспейді. Оның пікірінше, ұлттық экономика министрлігі қосымша құн салығы бойынша шектеуді төмендету арқылы 3 жылға дейін салық жеңілдіктерін өтеп алмақ. Сарапшы бұл әрекетті Қасым-Жомарт Тоқаевтың шағын және орта бизнесті салықтан босату жөніндегі тапсырмасына қайшы деп бағалады. Кешіріңіздер. Ол бұлайша жеңілдетілген декларация негізінде жұмыс істейтін микро және шағын бизнес қосымша құн салығын төлеушілер болып, түбінде оңайлатылған салық режимінде қалады деп күдіктенеді. Енді ол қосымша құн салығы бойынша шектеуді 48,076 айлық есептік көрсеткішке дейін көтеруді ұсынады. Оған қоса президенттің бұл заңға қол қоймайтынына сенімді, себебі құжат микро және шағын бизнес үшін жарияланған салық жеңілдіктеріне кереғар, дейді ол. Қосымша құн салығы бойынша осындай торапты ескере отырып, біз жеңілдетілген декларация бойынша шекті табысқа дейін, яғни 48,076 айлық есептік көрсеткішке дейін арттыруды ұсындық. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының мәліметінше 2018 жылы 19 мыңға жуық кәсіпкер 20 мың айлық есептік көрсеткіштен астам табыс тапты. 2019 жылға мәлімет жоқ, себебі кәсіпкерлер 2019 жылдың екінші жартыжылдығына салық есебін әлі тапсырмады. Салық жеңілдіктерінің жарнамасын ескере отырып, посттерминалдарды міндет түрді қолдану, тауарлар мен қызметтердің бағасын арттыру, 30 мыңға жуық кәсіпкер қосымша құн салығы бойынша табалдырықтан 20 мың айлық есептік көрсеткіштен асып кетуі мүмкін.
Қазақстанда бензин бағасы 10 теңгеге қымбаттады. Ай 92 маркалы жанармайдың орташа құны 152 мен 155 теңге аралығында сатылып жатыр. Бұған жанармай акцизінің екі есе қымбаттауы себеп болуы мүмкін. Жыл басында еліміздегі жанармай акцизі тоннасына 24435 теңгеге артқан болатын. Қазір оңтүстік батыс өңірлерде ай 92 маркалы бензин 153 теңге, шығыс орталықта 152 теңге шамасында. Елордада 158 теңге, қазір арзан берзенді Атырауда табасыз, мұндағы баға 142 теңге. Дегенмен энергетика министрлігі елде бензин тапшылығы жоқ дейді. Биыл 415 мың тонна өнім өндіріледі. Ішкі нарыққа 340 мың тоннасы қажет. Елдегі мұнай өндеуші зауыттар қалыпты жағдайда жұмыс істеп тұр. Мамандар өндіріс қарқыры ішкі сұранысты қамтуға жеткілікті дейді. Айта кетейін, мемлекет бензин мен дизельді отын бағасын реттемейді. Ал баға сұраныс пен ұсынысқа сай құрылады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты сыртқы және ішкі рейстерге шектеу қойылды. Мұндай жағдайда жолаушылар не істеу керек? Еліміздегі бас әуе тасымалдаушыларының айтуынша ең бастысы қауіпсіздік. Ал жолдан қалған жолаушылардың шығынын компания өтеуге міндетті емес. Дегенмен 7 жасқа дейінгі баласы бар аналарға арнайы бөлме ұсынылады. Рейстің жөнелтілуін 2 сағаттан артық күткен жолаушыларға 5 минуттан аспайтындай 2 қоңырау шалуға рұқсат беріледі. 2 сағат ішінде жолаушы әуе тасымалдаушы ұсынған суық сусынды ішеді, кешіктіру 4 сағаттан асса, ыстық тамақпен қамтылады. Ұшу уақытын 8 сағаттан артық күтсеңіз, компания ұсынған қонақ үйге жайғасасыз. Тұрақ үшін қосымша қалынбаса, жеткізіп салу қызметі де көрсетіледі. Ал ұшу әуе компаниясының кінәсінен шегерілсе, жолаушы таяудағы рейс пен билетте көрсетілген бағытқа жеткізілетін болады. Бұл заң талабы. Тасымалдаушы өтемақы төлеуден бас тартса, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 567-ші бабына сәйкес оған 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Жыл көлемінде олқылықты қайталаған болса, бұл сома 1000 айлық есептік көрсеткішке жетеді. Оған қоса тұтынушы құқығын қорғау және азаматтық авиация комитеттеріне шағымдауыңызға әбден болады. Қазақстан ұлттық банкінің ресми мәліметіне сүйенсек, доллардың орташа бағамы 377 теңге 82 теңгеге тең. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, экономика жаңалықтарымен таныстырған әріптесім Мерей Мұратханқызы. Хабарымызды жалғастырамыз, ары қарай көретіндеріңіз. Қытайда өршіген жаңа вирустан көз жұмғандардың саны 25-ке жетіп, ауруды жұқтырғандар 800-ден асты. Бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері әлемде төтенше жағдай жарияланбайтынын мәлімдеді. Қаладағы қасқырлар шабуылы. Дәл осындай мазмұндағы видео қазір Қазақстандағы әлеуметтік желі қолданушылары арасында кеңінен тарап жатыр. Бұл шынайы ақпарат па? Ақтөбеде 61 адам үсті-үсті жоғалып кеткен. Оларды іздестіруге полиция қызметкерлеріне еріктілер де көмектесіп жатыр. Қазақстан жемқорлық индексінде 124-ші орыннан 113-ші орынға көтерілді. Бұл мәліметті Transparency International қозғалысы жария етті. 180 мемлекетте жүргізілген зерттеу нәтижелеріне халықаралық сарапшылардың саяси ашықтық, ақша және сыбайлас жемқорлық арасындағы қатынас деңгейін бағалау негіз болды. Қазақстан 2018 жылы 131 балл алса, 2019 жылы 34 ұпай жинады. Демек, еліміз жемқорлықпен күресте алға жылжыған. Алайда ең төменгі шекті деңгей 35 балға әлі жетпеген. Қазақстан бағалау рейтингіне сәйкес Украина мен Молдованы артқа қалдырды. Жемқорлық өте аз кездесетін ел ретінде Жаңа Зеландия мен Дания танылды. Қазақстан үшін біз үш өсу деңгейін анықтадық. Бірінші, сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнаманы халықаралық құқық талаптарына сәйкестендіру. Екіншіден, сыбайлас жемқорлық үшін сотталған адамдарды кешіруге болмайды. Қазақстан үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің кілті ретінде айқындалған үшінші бағыт мемлекеттік, ұлттық компаниялар және азаматтық ұйымдардың бюджет қаражатын басқару жүйесінде сыбайлас жемқорлық үшін істі болған адамдар жұмыс істемеуі тиіс.
Ертіс өңірінде пәтер алаяқтарынан зардап шеккендердің ісіне нүкте қойылмай тұр. Бір топ азамат әлі күнге дейін құқтарын қорғай алмай дал. Олар үйлерді заңсыз сатумен айналысқан ұйымдасқан топтың арбауына түскен. Азаматтардың баспананы сатып алу жөндегі құжаттары заңсыз деп танылды. Енді бұл пәтерлер мемлекеттің игілігіне өтуі мүмкін. Ертіс өңірінде пәтер алаяқтарына қатысты атышулы қылмыстық істің қаралып жатқанына 10 жылдан асты. Қазіргі таңда түрлі деңгейдегі соттарда ұйымдасқан топқа қатысты 67 том жатыр. Десе де бүгінгі күнге дейін зардап шегушілердің ешқайсы құқықтарын қорғай алмауда. Танымал автошабандоз Яна Фоминских кезекті сот отырысына келді. 32 жастағы азаматша бір бөлмелі пәтерін әккі алаяқтардан сатып алғанын тергеуге шақырылғанда бірақ білген. Енді баспанасы мемлекеттің меншігіне өтуі мүмкін. Мы видим, что здесь нашей вины нет. Біз кінәлі емеспіз, пәтерлерімізді тапқан таянған адал ақшамызға сатып алдық. Әрекеттердің барлығы заң жүзінде жасалды. Құқықтарымыз тапталып жатыр. Осылай сот табалдырғын тоздырып жүргенімізге 2 жыл болды. Мен пәтердің заңды иесімін. Пәтерлерді рәсімдеу шаралары тиісті мекеме өкілдерінің қатысуымен өткен. Кейін бұл былықтың барлығы ұйымдасқан қылмыстық топ өкілдерінің айласы екені белгілі болды. Ал қылмыстық іске қатысы бар нотариус пен өзге тұлғалар жазадан құтылған. Заңгерлердің айтуынша мемлекеттік орган үй иелерін сотқа бермес бұрын қожайынсыз қалған баспананы коммуналдық меншікке алуы тиіс. Данные квартиры у них на балансе не состояли. Пәтерлер мемлекеттік органның балансына қойылмаған, яғни тұрғын үй нысандары коммуналдық меншікте емес. Мемлекеттік орган алдымен қайтыс болған пәтер иесінің мұрагерлері жоқ екенін дәлелдеп, баспана иесі деп танылуы керек. Бұл қателік бойынша біз жоғары сотқа кассациялық шағым түсіреміз. Бір қызығы, Павлодар қалалық қаржы бөлімі жылдар бойы бос тұрған үйлерді түгендемеген. Мәселен, қазір иесіз қалған 10-нан астам пәтер бойынша ақпарат бар. Бұл тұрғыда мамандар салғырттық танытып, иесіз ретінде меншікке алмаған. Десе де тиісті орган оларға қатысты шара қолданбай отыр. Реакция будет незамедлительная. Қылмыс дерегі анықталған жағдайда өз тарапымыздан тиісті шараларды қолға аламыз. Егер лауазымды тұлға міндеттерін дұрыс орындамай, алаяқтармен сөз байласып әрекет етсе, қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Әзірге соттан жеке ұйғарым түскен жоқ. Қорғаушы тарап отырысты жалғастырмас бұрын қайтыс болған пәтер иесінің мұрагерлерін іздеп табу керектігін айтты. Бұл ұсыныс қолдау тапты. Кезекті процесс 2 аптадан соң өтетін болды. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Былтыр мұрнынан айырылған маңғыстаулық сәбидің анасына дәрігерлер 1 миллион теңге төлейтін болды. Ақтау қалалық номері 2-ші сотында перинаталдық орталықтың қызметкерлеріне қатысты сот шешімі шықты. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 6 ай бұрын Бақыт Бекназарова мерзіміне жетпей босанып, шала туылған баласы тыныс алу аппаратына қосылған еді. Бұрынға кіргізілген түтікшелер оның тінін зақымдап, жара некрозға ұласқан. Дәрігерлер іріңдеп жараға айналған мұрнына операция жасап алып тастайды. Сәби әлі күнге дейін ауруханада жатыр. Баласының болашағына алаңдаған ана дәрігерлерді сотқа берген. Мұрнын қалпына келтіру үшін 10 миллион теңге талап еткен еді. Арнайы жүргізілген сараптама дәрігерлердің де анасының да бұл іске айыпты екенін көрсеткен. Алайда жәбірленуші шешіммен келіспей апелляциялық сотқа шағымданғалы отыр. Барлық жағдайларды ескеріп, анасының да өзінің денсаулығына немқұрайлы қарағанын, сосын баланың анасының бойында болғанда да біраз өзгерістердің болғанын, содан кейін бала ерте дүниеге келгенін, сосын енді жоқ деп айтпай қойық, дәрігерлердің де тарапынан кейбір олқылықтар орын алған. Солардың бәрін біз ескеріп, жалпы сол 1 миллион теңге моральдық зиянды өтеуге негіз бар ғой деп таптық. Мен миллион теңгеге қанағатталмаймын. Баламның состояниесі тяжелый, оның мұрнын емдетуге ол 1 миллион теңге жетпейді. Таңдайын емдетуім керек ары қарай бұл баламды инвалид қылды. Еш болмаса кешірім сұрап, еш көмек көрсетіліп жатқан жоқ жан жақтан. Мен миллион теңгені қанағатталмаймын, апелляциялық сотқа шағымданамын. Қарағандыда ел адамның аяғын жүк тасымалдайтын пойыз басып кетіп, ауруханада дәрігерлер науқастың екі аяғын кесіп тастауға мәжбүр болған. Қазір осыған орай қылмыстық іс қозғалып, оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Жәбірленуші травматология клиникасының жансақтау бөлімінен палатаға ауыстырылды. Жағдайы бір қалыпты. Это же центр, ну не то, что это...
все люди тут живут, они все лазят под вагонами. Осы маңда тұратын барлық тұрғындар вагондардың астымен жиі жүреді. Мен арқашан айналып өтемін. Түкенге барып, нан алу үшін қауіпті жолмен өтуге тура келеді. Қаладағы қасқырлар шабуылы. Дәл осындай мазмұндағы видео қазір Қазақстандағы әлеуметтік желі қолданушылар арасында кеңінен тарап жатыр. Мария, это держит его. Может, это волки? Я не знаю. Бірақ бұл бейнетаспаның елімізге еш қатысы жоқ. Ол жайында 21 қаңтар күні ресейлік басылымдардың бірінде жазылған. Мақала Калуга орталығындағы қасқырлар халықтың үрейін шұрды деп аталады. Бұл мәліметті көрші елдің төтенше жағдайлар министрлігі де растады. Яғни жергілікті тұрғындар көмек сұрап, оларға бірнеше рет хабарласқан. Бірақ оқиға орнына жеткен полиция қызметкерлері ешқандай қасқырды не оған ұқсас жануарларды кездестірмегенін айтады. Шымкентте есірткіге еліткен автокөлік жүргізушісі полиция қызметкерін 3 шақырым жерге сүйреп әкеткен. Ал Алматыда екі адамның өмірін қиған жол апаты болды. Ақмола облысында мұнаралы кран құлап, бір адам мерт болды. Тәулік ішінде тіркелген осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада. Алматы қаласындағы Райымбек даңғылы бойында жол апаты болды. Лада Гранд автокөлігінің жүргізушісі машинаның тізгіндей алмай жолдан шығып кеткен. Алдымен ағашқа сосын бетон қабырғаға соғылды. Соның салдарынан көлік жүргізушісі мен қасындағы жолаушы қаза тапты. Шымкентте полиция қызметкерін қағып кеткен көлік оны 3 шақырым жерге сүйреп әкеткен. Қаладағы Рысқұлов пен Дулати көшелерінің қиылысында Митсубиси Галант пен Ауди 80 көліктері соқтығысып қалады. 31 жастағы Митсубисидің жүргізушісі оқиға орнына бойта саламақ болған. Сол кезде жолды бөгеген полиция қызметкерін қағып құлатып сүйреген. Абырой болғанда тәртіп сақшысы аман қалды. Қазір бұзақы уақытша оқшаулау абақтысына қамалды. Ол есірткі пайдаланған болуы мүмкін деген болжам бар. Қалың жауған қардың салдарынан Ақтөбе Орск бағытындағы күре жолда 40 автокөлік далада қалды. Боранды жолда қалған жүзге тарта жолаушыны құтқарушылар таяу маңдағы ауылға апарып орналастырды. Сондай-ақ Ақтөбе Астрахан бағытындағы күре жолда да 70 автокөлік қалды деген хабарлама түсті. Оларға көмекке төтенше жағдайлар қызметінің арнайы техникалары мен 10 қызметкер аттанды. Қар құрсауынан шығарылған 25 автокөлік Қандыағашқа бағыт алды. Ақмола облысы Степногорска қаласында өндірістік аумақта мұнаралы кран құлады. Салдарынан екі адам 16-17 метр биіктен құлап кетті. 1974 жылы туған ер адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Екінші жұмысшы 38 жастағы дәнекерлеуші сол жерде көз жұмды. Қазіргі таңда құзырлы орган өкілдері оқиғаның жай-жапсарын анықтап жатыр. Айта кетейік, сол күні желдің екпіні өте қатты болған. Қостанайда зейнеткерді соққыға жыққан жолда қалмайтын көлік жүргізушісіне қатысты қылмыстық іс тоқтатылды. Сот барысында айыпталушы Виталий Ким кінәсін мойындады және жәбірленушіге келтірген шығынды толық өтеді. Естеріңізге сала кетсек, өткен күзде 41 жастағы Виталий Ким 70-ке тақаған Анатолий Шевцовты ұрып соққан еді. Оның бәрі гараж кооперативіне орнатылған бейнекамера жазбасында анық көрінеді. Сол күні зейнеткердің туған күні болған. Айыпкер теріс қылық үшін кешірім сұрап, жәбірленушіге 2 миллион теңге ақша төледі. Бұл ақшаны жәбірленуші протез салуға және санаториялық курорттық емделуге жұмсайды. Ол жабық ми, бас сүйек жарақатын алған және мұрнына қатты зақым келген. Есту қабілетінде де кінәрат бар. Сондықтан оған толық емдеу курсынан өту керек. Жақан жаңалықтарымен жалғастырсақ. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қытайда өршіген коронавирусқа байланысты әлемде төтенше жағдай енгізбейтінін жариялады. Халықаралық ұйым қауіпті індетке қатысты өткізілген шұғыл отырыстан кейін осындай шешім қабылдады. Мамандар жұқпалы аурудың қауіптілік деңгейін жіті бақылауда ұстап отырғанын айтады және де індеттің өзге де елдерге таралуы туралы ақпарат зерттеліп жатқанын жеткізді. Аталған індетке байланысты әлемдік деңгейде мұндай шараны жарияламауды жөн көріп отырмыз. Себебі төтенше жағдай Қытайда ғана қалыптасқан. Бірақ бүкіл әлемде төтенше жағдай жариялайтындай қауіп жоқ. Қытай билігінің қолға алған шаралары індеттің таралуына тосқауыл болады деп үміттенеміз.
Ал Қытайда қауіпті дерттікке байланысты Ухань мен Хуаньгань қаласына карантин енгізіліп, тағы бірнеше шахармен байланыс шектелді. Соңғы мәліметке қарағанда, індеттен көз жұмғандардың саны 25-ке жетіп, ауруды жұқтырғандардың саны 800-ден асқан. Карантинге жабылған қалаларда азық-түлік жетіспеушілігі басталып, бағалар өсіп кеткен. Қытайдағы жағдайға байланысты әлемнің көптеген елінде сақтық шаралары күшейтілді. Ресей билігі Қытайда шыққан қауіпті аурудың өз аумағына таралуына қарсы шаралар қабылдап жатыр. Тұтынушылар құқықтарын қорғау қызметі өкілдері сырқатты анықтаудың арнайы әдісін жасап шығарғанын хабарлады. Бұл тәсілмен сараптама нәтижесі 2-3 сағатта белгілі болады. Сонымен қатар Қытайдан елге туристердің келуіне тыйым салынуы мүмкін. Қытайдан қатынайтын әуе рейстері мұқият тексеріліп жатыр. Ресей әуежайларында шекара қызметі санитарлық бақылауды күшейтті. Проводится в два этапа термометрия. Первый этап это на борту. Жолаушылар екі рет термометриядан өтеді. Алдымен ұшақ ішінде санитарлық карантин бекетінің маманы дене температурасын өлшейді. Ал ұшып келгенде екінші рет тексеріледі. Әуежайларда орнатылған тепловизорлар дене қызуын өлшеп, мәліметті мониторға түсіреді. Хабаровск, Санкт-Петербург және Мәскеу қалаларында күдік туғызған 5 адамның ағзасында бұл қауіпті вирус анықталған жоқ. Сонымен Ресей аумағында бұл ауруды жұқтыру жағдайы әлі тіркелмеген. Дегенмен Ресей мамандары қытайлық әріптестермен бірлесіп белсенді қызмет етіп келеді. Билік өкілдерінің мәлімдеуінше, індеттің таралуына қарсы бүкіл тиісті шаралар қабылданды. Әбігерге салынудың қажеті жоқ. Уханьда 12 миллион адам тұрады. Соншалықты тығыз қоныстанғанына қарамастан, ауру тек жүздеген адамға жұққан. Дегенмен бұл дерт 25 провинцияға тарап кетті. Аталмыш ауруға қарсы арнайы дәрі жоқ. Бұрынғы әдістермен емдейміз. Сырқаттың ерекшеліктерін анықтауға кірістік. Қытаймен іргелес Хабаровск, Благовещенск және Приморск өлкелерінен вирустың Ресейдің орталық өңіріне тарап кету қаупі бар. Ресей мамандары осы кезде Қытайға саяхаттаудан бас тартуға шақырып отыр. Ғани Мұқаш, Дана Нұржан, Дмитрий Настиченко, Ресей, Хабар 24. Енді шетел баспасөз беттерінде жарияланған маңызды мақалаларға шолу арна қосылы болсын. Берлин конференциясына қатысушылар Ливиядағы соғысушы тараптарға сырттан қолдау көрсетпеуге келісті. Берлиндегі бұл уағдаластық үлкеністің бастамасы екені даусыз. Түріктің Хурриет басылымы қазіргі әлем үшін бейбітшіліктің мән маңызына тоқталыпты. Мақала авторы Ханде Фыраттың жазуынша, кімне айтса да, Берлин конференциясының маңызы зор, бірақ бәрі сөз күйінде қалмай, нақты әрекетпен жалғасын табуы керек. Түркия президенті Ердоған да айтылған сөздің сол жерден аспай жазылған келісімнің қағазда қалатынын айтыпты. Берлиндегі басқосуға қатысқан мемлекеттер Ливиядағы қарулы қақтығыстарға, сондай-ақ осы елдің ішкі ісіне де араласпауға уәде берді. Ал Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясы, Ресей мен Түркия осы сөзінде тұра ма? Елді елеңдеткен ендігі мәселе осы. Біріккен Ұлттар Ұйымы бастамасымен арнайы механизм жасақталып, Ливиядағы жағдайдың қалай өрбіп жатқанын бақылайтын кездесулер тұрақты өткізіліп тұрады. Басылымның жазуынша Ливия мәселесін бір сағатта шешу мүмкін емес, бірақ ең бастысы шиеленіскен мәселені шешуге алғашқы қадам жасалды. 2010 жылдары тиімді қаржылық шаралардың шарапатын көрген дәулетті жандардың мұртын балта шапқан жоқ. Халықаралық жүйедегі қазіргі дағдарыс ойыншылардың қолындағы картасын өзгертіп, тағы әлекке салуы мүмкін деп жазады француздық Атлантико басылымы. Қаржылық және экономикалық жағдай өзгеріп барады. Халықаралық жүйеде қалыптасқан қазіргі дағдарыстың ықпалы мен ойыншылардың орны да ауысуы мүмкін. Өйткені түрлі елдер экономикасының арақатынасы шиеленіскен. Біткен халықаралық сауданың да бағыты өзгеріп, түрлі жағдайларға тап болуы мүмкін деп жазады басылым. Автор экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы зерттеулерінің бірін сөзіне мысал ретінде келтіріпті. Осы көзқарасқа сүйенсек, адам белгілі бір әлеуметтік сатының шетіне қаншалықты жақын болса, өз өмірін өзгерте алмайды. Ғалымдар зерттеуінде бұл ұғым жабысқақ еден деп аталады. Осының кесірінен келер ұрпақ өз өмірін жақсарту үшін қанша тырбанса да материалдық жағдайын түзей алмайды.
Главред басылама Польша мен Украинадағы босқындар мен иммигранттар мәселесіне қалам тербепті. Мақала авторы Олег Громовтың жазуынша, Еуропа мен Украинаның еңбек нарығында 2020 жылдың басы бірқатар қызықты бетбұрыстар мен жаңашылдықтар мен ерекшеленді. Біріншіден Германия украиналық еңбек мигранттарына, соның ішінде жоғары білікті жұмысшылар мен инженерлерге есігін айқара ашты. Екіншіден Польшада жалақының өскеніне қарамастан украиндық еңбек мигранттары Германияға ағылып жатыр. Өйткені немістердегі жалақы поляктармен салыстырғанда 3-4 есе жоғары. Автор бұл жағдайды Украинадағы еңбекақының өскендігімен байланыстырады. Темір жонушылар, фрезерші, сантехниктердің тіпті аспаздардың да жалақысы еселеп өсіп, бүгінде Польшамен теңескен. Сондықтан поляк жерінде нанын тауып жүрген мигранттар әлде отанына оралады, немесе көршілес Германияға кетуді қарастырады. Өйткені неміс елінде ерінбей еңбек еткендер айына 2000 еуроға дейін ақша табады. Бірақ автордың жазуынша мұнда тіпті күтуші болып жұмыс істеу үшін де неміс тілін меңгергенін растайтын сертификатыңыз болуы керек. Ағылшын Винзорында арзаншылық орнат кәдесей сататын дүкендердің барлығы дерлік ханзада Гарри мен оның әйелі Меган бейнеленген бұйымдарды тез сатып құтылмақшы. Өйткені дүкен иелері король мүшелері өкілеттігінен бас тартқаннан кейін танымалдығы төмендеп саудасы жүрмей қалама деп қорқады. Олар енді корольдік отбасының мүшелері емес, енді мұндай кәдесейлер болмайды. Сондықтан қолда бар бұйымдарды дүкенде сақтағаннан гөрі бәрін сатып бітіргенше ас біз дейді дүкеншілердің бірі. Қазір тостағандар мен кеселер шай құтыларының бәрі де екесе арзан бағамен сатылып жатыр. Корольдік мәртебені қолданудан бас тартқан ханзада Гарри мен Меган мемлекеттік қаржыландыруды қаламай, қазынаға масыл болғысы келмейтінін білдірген еді. Олар тіпті Винзор қамалындағы үйін жөндеуге жұмсалған ақшаны салық төлеушілерге кері қайтарады дейді білетіндер. Ерлі зайыптылардың патша әулетінен бөлек шыққаны мәртебелі патшайымның қатысуымен өткізілген шұғыл жиында расталды. Келісім шарт талаптары алдағы көктемнен бастап өз күшіне енеді. Бұл талап Гарри мен Меганның ақпарат құралдарына жалтақтамай, емін еркін өмір сүріп, тәуелсіз болуына мүмкіндік береді деп жазады автор. Басты ақпаратқа арнада таңғы жаңалықтар. Редакциямызға келіп түскен шұғыл ақпаратпен жалғастырсақ. Ауырайының қолайсыздығынан жолаушылар пойызы рельстен шығып кетті. Оқыс оқиға Қарағандыдағы Қарабас станциясында болған. Елордадан Жезқазғанға жол тартқан пойызда 683 адам болды. Қардың қалың түсуі мен боранның күшеюі салдарынан оның 4 вагоны сырғанап рельстерден шығып кеткен. Абырой болғанда жолаушылар дінаман қазір темір жол желілерін қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал адамдарды діттеген жеріне жеткізу үшін қосымша вагондар шақыртылды. Төтенше жағдайдың мән-жайы арнайы комиссия анықтайды делінген Қазақстан темір жолы компания таратқан баспасөз хабарламасында. Ақтөбеде жоғалған адамдарды іздеу полиция қызметкерлерінің ғана емес, волонтерлердің де міндетіне айналған. Олар жақыннан көз жазып қалған жандарға шын ниетімен көмектесіп келеді. Тек соңғы 2 жылда топ мүшелері іс-түссіз кеткен 45 адамды тауып жанұясына қосқан. Әрине, іздеу жұмыстарының сәтсіз аяқталатын кездері де болып тұрады, бірақ өзгенің мұңына ортақтасып үмітін жалғаудан жалыққан емес. Жоғалған адамды іздеуде әдетке айналдырған еріктілер тәуліктің кез келген мезгілінде игі іске дайын. Құтқарушылардан дәріс алған олар қаладан өзге көмек сұраған аудан тұрғындарына да қол ұшын беріп келеді. Тек биылғы қаңтардың өзінде 3 адамды тапты. Ауа райына қарамаймыз. Қысы, жазы, қар, жауын, шашын, батпақ жүре береді. Адам іздейміз. 2019-да жылдың басында бізде бір кісі бір ауылдан басқа ауылға шығып кетіп, оны 21 сутки іздедік. 21-ші суткіде біздің еріктілер тапты. Ең ауыр қиын сол болған шығар. Тірі адам тапқанда ол қуанамыз.
12 адамнан тұратын топ мүшелерінің әлеуметтік желідегі парақшасы да бүгінде көпшілікке таныс. Жоғалған адам туралы ақпарат кейде осы желі арқылы көпшілікке таратылады. Хабарсыз кеткен әржанды іздеуге мейлінше көңіл бөлініп, табылғанша тыным таппайды. Мәселен, қазір еріктілер зейнеткер Алтаф Гареевичті іздеп жүр. Үйінен сыртқа шыққан қарияның қайтып оралмағанына 2 жылға таяп қалды. Содан бері жанұя мүшелері үмітін үзбей күтіп отыр. Он, во-первых, не слышит. Оның құлағы ауыр еститін. Үйдің ішінде де арнай аппарат тағып жүретін еді. Мүмкін біреулерден көмек сұраған шығар, бірақ жауабын ести қоюы екіталай. Қазір қайда жүрген білмейміз. Бірде біреулер Самара қаласынан көрген көрінеді, бірақ ол ақпарат расталмады. Жақыннан көз жазып қалған жандар Ақтөбеде жетерлік дейді полиция қызметкерлері. Тек былтыр 120-дан астам адамға іздеу жарияланған. Қазірдің өзінде 61 адам із-түссіз жоғалғандар қатарында. Адамдардың жоғалу себептері ол азаматтардың өзінің істеріне жауапкершілікпен қарамайтындығы. Мысал айта кетсек, жұмысшылар басқа облыстан, ауысымды жұмыстан келіп, өздерінің тума-туыстарын, жақындарын ескертпей қыдырып кетеді. Сондай да жағдайлар болып тұрады. Және де жасөспірімдердің жоғалуына байланысты көбінесе ата-аналар өздерінің ата-аналық борыштарын орындамайтындығы, өздерінің балдарын қайда жүргенін, кіммен жүргенін соны бақыламайды. Дегенмен жоғалған жандар көп ұзамай табылып жатады. Тек бұл жағдайда тезірек хабарласу керек дейді тәртіп сақшылары. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.